Әуузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Қазақша арабша Құран оқу. Әл-Әнфал сүресі. Әл-Әнфал деген соғыс олжалары деген мағына. Қуылған шайтан кесірінен Аллаға сенемін, аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Уа Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам, мүміндер сенен соғыстан түскен олжа жайлы сұрайды. Оларға: соғыстан түскен олжа Аллаға және пайғамбарға тиесілі, оны бөліп үлестіру Алла тағала мен елшісінің қолында деп айт. Сондықтан Алланың үкіміне қарсы келуден сақтаныңдар және араларыңа сызат түсірмеңдер. Сызат түскен жағдайда уақыт оздырмай ара қатынастарыңды дұрыстаңдар. Егер шынымен мүмін болсаңдар, Аллаға және елшісіне бағыныңдар. Енді арабшасы. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Яс'алунака анил анфал. Кулил анфалу лиллахи вар расул. Фаттакуллаха ва аслиху зата байникум. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Шынайы мүміндер Алланың аты аталғанда, жүрегі діріл қағатын, аяттары оқылғанда иманы беки түсетін һәм Раббыларына барынша тәуекел ететін жандар. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Сондай-ақ олар намазды кемеліне жеткізіп үзбей әрі уақытылы оқиды және өздеріне ризық ретінде дүние мүлік, күш қуат, ақыл парасат, білім тағы сол сияқты нығметтерден не берген болсақ, соның бір парасын міндет етпей ізгілік жолында жұмсайды. Аллазина юқимуна ас-салата ва мимма разақнахум юнфиқун. Міне солар нағыз мүміндер. Олар үшін Раббыларының жанында бірінен бірі асатын жоғары мәртебелер, көптеген игіліктің басы болатын кешірім әрі әстеп түгесілмейтін қайырлы ризық ретінде жәннат нығметтері бар. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Уа Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам, кезінде Раббың сені хақ жолда мүшриктермен соғысу үшін үйіңнен, яғни Мәдинадан шығарған еді. Дегенмен сол кезде бір топ мүмін бұл істі жаратпаған болатын, өйткені олар мүшриктермен соғысуға құлықсыз еді. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Тіпті бұл іс ақиқатқа айналғаннан, яғни соғыстың болатындығы белгілі болғаннан кейін де біреу оларды көздерін бақырайтып қойып өлімге әкетіп бара жатқандай соғыс мәселесінде сенімен сөз таластырған еді. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. Аллах Тағала сендерге екі топтың бірін, яғни мүшриктердің сауда керуені немесе Меккеден шыққан мүшриктердің қолын міндетті түрде тізе бүктіресіңдер деп уәде бергенде, сендер қауқарсыз топқа, яғни керуенге жолығуда қаладыңдар. Алайда Алла өзінің үкімдерімен сендерді мүшриктердің қолына қарсы қойып, сендерді жеңіске жеткізу арқылы ақиқаттың мерейін үстем етуді һәм кәпірлерді, әсіресе көсемдерін және солармен бірге күпірлікті түп тамырымен құртуды қалаған еді. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
ол, яғни Алла Тағала өмір бойы күнәдан көз ашпаған азғындар қанша жерден жақтырмаса да, ақиқаттың ақ туын желбіретіп, жалған атаулыны, әсіресе күпірлік пен жалған сенімдерді жоюды қалаған еді. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. Сендер сол кезде Раббыларыңа жалбарынып медет тілеумен болған едіңдер. Сонда ол, мен сендерді бірінен кейін бірі келетін 1000 жауынгер періштемен қолдап жебеймін деп дұғаларыңды қабыл етті. إذا تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Алла Тағала мұны алдағы жеңістің сүйіншісі болсын, әрі бойларыңды билеген үрейден арылып, жүректерің орнықсын деп істеді. Әйтсе де жәрдем бір Алладан ғана келеді. Жәрдемге келген періште де, басқасы да тек себеп қана. Шүбәсіз Аллах Тағала азиз, бәрінен үстем, ұлы һәм хаким, әр ісі мен әрбір үкімінде талай хикмет болған асқан даналық иесі. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. Соғыстың қызған шағында Аллах Тағала бойларыңды билеген үрейден арылтып, уайым қайғыларыңды сейілту үшін сендерді аздап мүлгіткен еді. Сондай-ақ дәрет әрі бой дәрет алуларына мүмкіндік жасап, сендерді тәндік һәм рухани тұрғыдан тазарту, шайтанның көкіректеріңе салған уәсуасасы мен түрлі жаман ойлардан арылту, жүректеріңді орнықтырып, Аллаға деген сенімдеріңді арттыру, сондай-ақ құмды жерде аяқтарыңды нық басуларың үшін көктен жаңбыр жаудырды. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. Сол кезде Раббың періштелерге былай деп аян берген еді: шүбәсіз мен сендермен біргемін. Ендеше сендер де өз кезектеріңде жүректеріне иман ұялаған мөміндердің жігерін жанып, қан майданында табандылық танытуына жәрдемдесіңдер. Мен күпірлік қылғандардың жүрегіне үрей саламын. Ал сендер болсаңдар, бірден бастарын шабыңдар һәм қару ұстаған саусақтарын түгелдей шабыңдар. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. Өйткені олар Аллаға және Расулына қарсы келді. Кімде-кім Аллаға және Расулына қарсы келетін болса, біліп қойыңдар, шүбәсіз Алланың жазасы тым ауыр. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. Міне көрдіңдер ғой, ендеше кәпірлер қазірше сол жазаны тартыңдар. Шүбәсіз о дүниеде кәпірлерге тозақ азабы бар. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. Уа иман келтіргендер, кәпірлердің қолымен бетпе-бет келгенде жалт беріп тұра қашпаңдар.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. Кімде-кім сондай жауапты күнде басқа жаққа қарай ойысып, қайта шабуыл жасауды немесе өзге жасаққа қосылуды көздемей, оларға ту сыртын беріп тұра қашатын болса, шүбәсіз Алланың қаһарына ұшырайды һәм ақыр соңында барар жері жаһаннам болады. Ол қандай жаман ақырға тұрақ, қандай жаман барар жер. وَمَنْ يُوَلِّهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبُرَهُ إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Анығында сендер оларды өз күштеріңмен жер жастандырған жоқсыңдар. Олардың жанын алған Аллах уа Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам айқастың алдында оларға топырақ шашқанында анығында оны сен шашпадың. Алайда оны әр кәпірдің көзіне түсіре шашқан Алла еді. Осылайша Алла мүміндерді артық қайырлы болатын бір сынға салды. Шүбәсіз Алла сәми, ауыздарынан шыққан сөздің бәрін естуші, алим, не істеп не қойып жүргендерінің бәрін білетін шексіз ілім иесі. فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ قَتَلَهُمْ وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Көрдіңдер ме, шүбәсіз Алла кәпірлердің құрған тұзақтарын, ойластырған айлы амалдарын осылайша түкке тұрғысыз етеді. ذَلِكُمْ وَأَنَّ اللَّهَ مُوهِنُ كَيْدِ الْكَافِرِينَ. Әй кәпірлер, кімнің жолы хақ болса, соны жеңіске жеткізгейсің деп жаратқаннан жеңіс тілейтін едіңдер. Ендеше тілеген жеңістерің келді, яғни хақ жолдағы мүміндер жеңіске жетті. Енді бұдан былай мүміндерге дұшпандық жасауды қойсаңдар, сол өздерің үшін жақсы болады. Ал егер соғысты қайта бастайтын болсаңдар, біз де қарап қалмаймыз. Мүміндерге қайтадан қолдау көрсетеміз. Біліп қойыңдар, қараларың қанша жерден көп болса да, оның сендерге бәлендей пайдасы тимейді. Өйткені Алла шын мәнінде мүміндермен бірге. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعود ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. Уайман келтіргендер, Аллаға және елшісіне бағыныңдар, һәм Алла елшісінің аузынан Құран мен хадисті естіп тұрып, одан сырт айналып кетпеңдер. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. Сондай-ақ құлағына кірген сөз жүрегіне қонбаса да, естідік деп айтқандардың кебін кимеңдер. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. صدق الله العظيم. 21 аяттан соңы.